Бүгін дүниежүзілік қоршаған ортаны қорғау және экологтар күні. Осыған орай елімізде экологиялық сенбілік өтіп жатыр. Тек біздің елімізде ғана емес, Беларусь және Ресей елдерінде де табиғатты қорғау шарасы ұйымдастырылып, тұрғындар тазалыққа үлес қосуда. Қазақстанның барлық аймақтарында өткен сенбілікте қала маңы және орман аумақтары тұрмыстық күл қоқыстардан тазартылды. Сенбілікке тілшіміз Айнұр Қуатқызы да қатысып қайтты. Еліміздің бас экологы бүгінгі жұмысын әдеттегіден ерекше бастады. Күндегідей кабинетте отырмай, орман алқабын тазартып, сенбілікке септігін тигізді. Астанадағы қалдықтар полигонына іргелес жатқан орман аумағын өз көзімен көріп, бұл сенбілікті дәстүрге айналдыруға жеттігін айтты. Бүгінгі сенбілік ол жай бір сенбілік емес, ол халықаралық сенбілік. Беларусия, Қазақстан және Россия үш ел Евразиястың отырысында сол келісімге келдік. Осындай бір күнде үш елде сенбілік өткіземіз деп. Өзендерде, теңіздерде сондай да сенбілік өткізіп жатыр. 280 тонна сол қалдықтарды шығарды сол судан. Экономикалық одақ аясындағы үш елде бірдей басталған сенбілік шарасына экологтар ғана емес, қоршаған ортаның тазалығын қалайтын жұртшылықтың бәрі қатысты. Қоршаған ортаны қорғау ел тазалығына бейжай қарамайтын әрбір азаматтың парызы. Сондықтан біз де бүгін Астана тазалығына өз үлесімізді қосуды жөн көрдік. Сөйтіп қолымызға тырмау шалып, орман алқабына беттедік. Экологиялық шараға еліміздің барлық өңірінен 130 мыңға жуық адамы шығып, қала маңын, су қоймалары мен өзен жағасын қалдықтардан тазартуға өз үлесін қосты. Ал бас шаһардағы сенбілікке 600-ден астам адам жұмылдырылды. Біз деген осы Астана қаласы таза болу үшін, бүкіл табиғат қорғау үшін, сол Астана орманы күл қоқыстан тазалау үшін өз үлесімізді қосып жатырмыз. Біз өзіміздің қаламызды, өзіміз тұрған үйімізге қарап, үйімізде сақтау керек деп ойлаймын. Өйткені біз сол үйіміз ғой, біз тұрып жүрген. Үйді де тазалықты сақтап, бізді қалада тазалықты сақтауымызды тиіс деп ойлаймын. Ал Ресейдің омбы аймағындағы әріптестеріміз ол жақта өткен сенбіліктен мынадай көріністер жіберді. Біздің елмен қатар басталған шараға басшылардан бастап, студент жастар, экологтардан басқа да жұртшылық жаппай қатысқан. Ал Қазақстан, Беларусь және Ресейдің табиғатты қорғауға бағытталған бұл бастамасы жыл сайынғы дәстүрге айналмақ. Айнұр Қуатқызы, Есбол Мұратұлы, Астана.